Сәлеметсіздер ме 9-шы сынып білім алушылары? Қазақ тілі сабағы табиғи ресурстың жай-күйі тақырыбындағы сабағымызды бастаймыз. Сіздермен бірге жұмыс жасайтын қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Спанова Ақгүл Спанқызы. Хромтау қаласындағы нөмірі 6-шы Хромтау гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаты ғаламтор, энциклопедия, газет-журналдар, оқулықтар, ғылыми еңбектерден алынған деректерді дәлел ретінде қолдану, авторына сілтеме жасау. Екінші оқу мақсатымыз құрмалас сөйлемнің тыныс белгілерін, даралаушы, ерекшелеуші ойдың аражігін ажырататын талабын ережесіне сай қолдану. Бүгінгі біздің сіздермен тақырыпты ашу мақсатында пайдаланатын мәтініміз табиғатты қорғау деп аталады. Алдымен балалар, осы мәтінмен танысып алайық. Экология мен табиғат қорғау ғылымдары бірін-бірі толықтырып отырады. Экология ғылымы табиғатты тиімді пайдалану мен қорғаудың ғылыми теориялық негізін жасайды. Ал табиғат қорғау ғылымы экология ғылымының негізгі тұжырымдарын жүзеге асыратын мемлекеттік немесе қоғамдық игі істер жиынтығы. Экология мен табиғат қорғау ғылымдары бір-бірімен үйлесімді әрекет еткенде ғана табиғат апаттарына жол бермейді. Нәтижесінде табиғат ресурстарын тиімді пайдалану мен оны қорғаудың жоспарын жүзеге асады. Сондықтан табиғатты қорғау ұғымының мәні зор. Табиғатты қорғау ұғымына жақын қоршаған ортаны қорғау ұғымы да жиі қолданылады. Ол адам баласының қоршаған табиғи ортаны әлеуметтік экономикалық тұрғыда қорғаудың жиынтығы. Адам баласы табиғат қорғауды жүзеге асыру үшін табиғатты тиімді пайдалану жүйесі бойынша жұмыстар атқарады. Ал табиғатты тиімді пайдалану табиғат ресурстарын пайдалану мен оны қайта түлетудің ең тиімді әрі адамға пайдалы технологиясы. Табиғат міндеттері мен ұстанымдарын жүзеге асыру, алдын ала ескерту және нақты шешім қабылдау арқылы анықталады. Алдын ала ескерту шаралары белгілі бір аймақтағы табиғат объектілерін анықтап, оны қорғау мен қалпына келтіруді жоспарлап отырады. Нақты шешім қабылдау шаралары табиғаттағы адамның іс-әрекетінен бүлінген немесе ластанған, жарамсызданған объектіні қалпына келтіру немесе жою жұмыстары. Мысалы, ауаның ластануы, топырақ эрозиясы, орманның қырқылуы, тағы басқалар. Табиғатты қорғаудың тағы бір мақсаты экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Ол қазіргі және болашақ ұрпақтың салауатты өмір сүруі үшін адамның теріс әрекеттерін шектеу және табиғаттағы төтенше апаттарды болдырмау. Оны жүзеге асыратын Қазақстан Республикасының Конституциясы және табиғат қорғау заңдары. Балалар, осы оқылым тапсырмасынан кейін, оқылым мәтінмен танысқаннан кейін сіздерге тапсырмалар легін ұсынамын. Біздің осы оқылым мәтіні бойынша алғашқы орындайтын тапсырмамыз табиғатты қорғау тақырыбындағы мақаланы оқиды және төмендегі сұрақтарға жауап береді. Бірінші сұрақ: табиғатты қорғау мақсатында нақты шешім қабылдау шаралары қандай болу керек деп ойлайсың? Екінші сұрақ: үкімет қоршаған ортадағы өзгерістерді ескере ме? Және осы бағытта қандай шаралар қолға алынып жатыр? Осы екі сұрақтың төңірегінде ойланып, дәптеріңізге жауап жазып көріңіз. Енді екінші тапсырма. Бұл тапсырмамыз балалар сіздерге ізденуге,
ақпарат көздерімен жұмыс жасауға берілетін тапсырма. Табиғатты қорғау мақаласында көтерілген мәселені басқа газет-журналдардан іздеп, деректерді дәлелдейді және авторына сілтеме жасау. Дескриптор басқа дерек көздерінен ұқсас мәлімет іздейді, авторына сілтеме жасайды, құрмалас сөйлемнің тыныс белгісін анықтайды. Біздің балалар бүгінгі сабағымыздағы екінші оқу мақсатымыз осы құрмалас сөйлемдердің аражігін ажыратушы, ерекшелеуші, даралаушы ретінде тыныс белгілеріне назар аударуға арналған болатын. Осы ізденіс жұмысымызды жасап болғаннан кейін балалар, мен сіздерді рафт әдісі бойынша мынандай тапсырманы орындауға шақырамын. Балалар, біздің қоршаған ортамызда табиғатымыздың бүгінгі таңда жағдайындағы көп төмендеу, қиындықтардың кездесуі, ауаның ластануы, топырақтың бүлінуі, ормандарымыздың азаюы секілді түрлі әрине одан да көп өзіміз тұрып жатқан ауылымызда, қаламызда осындай экологиялық мәселелер өте көп екеніміз жақсы білеміз. Сондықтан сіздерге ұсынылатын тапсырма мынандай. Сіз өзіңізді экологияны қорғау ұйымының еріктісі ретінде сезініп, сол қорғау ұйымының еріктісінің атынан жалпы адамзатқа немесе өзіңнің тұратын ауылыңның немесе қалаңның тұрғындарына немесе жалпы адамзатқа арнап осы тапсырманы орындауыңызға болады. Яғни сіздің орындайтын тапсырмаңыздың тақырыбы адамзат игілігі үшін өзгерістер жасаған кезде табиғатқа зиян тигізбеуді басты назарда ұстау. Ал сіз өзіңіз орындайтын тапсырмаңыздың түрін өзіңіздің қалауыңыз бойынша таңдай аласыз. Яғни сіз бұл тапсырманы үндеу түрінде жазсаңыз болады, немесе хат жазуыңызға болады, мақала түрінде жазуыңызға болады, немесе репортаж түрінде ұйымдастырып дайындауыңызға болады. Сізге сәттілік тілеймін. Сонымен балалар, табиғи ресурстардың жай-күйі тақырыбындағы сабағымыз да аяқталып қалды. Бүгінгі сабақтың барысында ал ең соңында айтарым деген 3 сұраққа жауап беру төңірегінде құрылған рефлексияны орындауға ұсынамын. Бірінші сұрақ. Өз жұмысыңа көңілің толды ма? Және ол үшін кімге алғыс білдіресіз? Мұғалімді қоспағанда. Екінші, не нәрсе ойыңнан шықпады және неліктен? Менің және біздің келешегіміз. Құрметті 9-шы сынып білім алушысы. Осы сабақ сіздің дүниетанымыңыздың кеңеюіне аз да болса үлес қосты деп ойлаймыз. Сабақ барысында сіздерге тақырыпқа сәйкес негізгі ақпаратты беруге тырыстық. Олай болса, осы сабақ бойынша өзіңіздің пән мұғаліміңізге кері байланыс жасауыңызға болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет.